Ақтауда түнгі 12-ден кейін жұмыс істеген 3 мейрамхана мен 1 түнгі клубтың жұмысы тоқтатылды. Көңіл көтеру орындарында карантин талаптары өрескел бұзылған. Ғимарат іші адамға лық толы. Маскалық режим мен әлеуметтік ара қашықтық туралы айтудың өзі артық. Мониторинг тобы нысан иелеріне әкімшілік хаттама толтырып, келушілерді таратып жіберді. Біз нысан қызметкерлерінен түсініктеме алдық және акт толтырдық. Видеоматериал және сол барлығы сіз мекемелеріне жіберіледі, сіз мекемесі ары қарай уже шара қолданады. Жамбыл облысында мобильді топтар 200 адам жиналған тойды әшкереледі. Енді көпшілік жинап той ұйымдастырған Тарас тұрғыны айыппұл арқалайды. Жалпы өңірде наурыз айының басынан 5000-ға жуық нысан тексеріліп, 300-ден астамының ережені бұзғаны анықталды. Оларға салынған айыппұлдың жалпы сомасы 32 миллион теңгені құрап отыр.